Бауырлар, ораза әрбір мұсылман адам үлесі болуы керек болған іс. Құдай денсаулығыңызды берді ма? Алла тағала сізге бір мүмкіндік берді ма? Шамаңыз жетсе, ораза тұтып қалыңыз. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келген хидаяттар көп. Сол хидаяттың бірі, пайғамбарымыз айтады: бір күн Алладан қорқып, Алла үшін деп тұтылған ораза 70 жылдық дозақтан ұзақтастырады дейді жолды. Бауырлар, ораза әрбір мұсылман адам үлесі болуы керек болған іс. Құдай денсаулығыңызды берді ма? Алла тағала сізге бір мүмкіндік берді ма? Шамаңыз жетсе, ораза тұтып қалыңыз. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан келген хидаяттар көп. Сол хидаяттың бірі, пайғамбарымыз айтады: бір күн Алладан қорқып, Алла үшін деп тұтылған ораза 70 жылдық дозақтан ұзақтастырады дейді жолды.